Ахбандағы Леонид Романович Квасовтың адының Шерсу Угрынжа музейді саблық писатель, ученый, базы угрычы Николай Доможаковтың біржіз чазыны шарызлығын шаяшы туғазы ешткен. Саблық писательның шуты шоуныңыр, бұлғаны туғазықты шоқталшы. Мінді үдік ол күстінчік халинын шуныға көп тузыл керіктір истылғаны көп танықталған. Эди ол Хакас книга издательствасының пастағы пастығы болған. Хакниялені түстен, анында пасқа сағыстарын шутысға керген кізі. Шаяшы үсті роман газета пастыры, қырғыстар, таджиктар, пасада пасқа шонар, таны жаңнар. Олар аның байтеліне тың морсын жаңнар. Николай Доможаковтың аймақ шоның анағыласқанын шақсы пішелер, литературының айғысқан ученайлар. Казандағы ученыйлар, пазы писателер, Николай Гөш Доможаковты пүйсік палыпшалар. Жоқты адыпшалар аны профессор, ол көпінеме еткен хакас тіліне. Идек ол шарх писатель, піспілшепс, хос сүстің ұзы. Аның ар, мен сақыншым олардың ар жоқты перерге күздім келзі күңініме. Оға кірпірген Заки Нури, татар паэді, хайнызы аныңнан жызы болған, олағыны идек шақсы оғатың көйтірше. Тоғазықта Николай Доможаковтың пазы бір оңдайы шардылған. Ол изен болғанды театрға ұлығы арлысының хайжан. Артистерның хады шағын нанжылас шан болған. Эде ол 1962 жылды, шибіргі 4 ноябрді Шекспирның Оттелло ойынын хакас тіліне тілбіз тапсалған. Ол ойының кезегін бүгін хакас драма театрының артистері шон алнында тұрғыс бергенар. Дөк олар Арыхаал романның үзігінің таныстырғанар. Бұлғана ойын ал жыларыны ол тұстаға керектің аралыс шызып оларға хығыршатқынға дөй білдірген. Мен күніме кірген Хадитегі Хадипстың драматический театрдың артистері выступали я. Олар произведение Николай Георгиевичтің Доможаковтың хырғынар тытықтық оға хади күңнімі кірген ол. Саблық қызының ады түлірді қалып, ұзық шас жазып жүрдедір. Николай Доможаковтың базып бір шапсық кере бүгін шоны шапсытқан. Ол саблық ученый, түрколог, базып профессор Николай Катановты көдірген бастағы қызы болған. Аның иткен тоғыстарын пөзік балып, аның адын тұрыстыры көдіріп алыр үшін ол көп көз салған.